Сондай-ақ осы күні Мағжан Жұмабаев атындағы гуманитарлық колледжінде әйелдер мейрамына орай концерт өтті. Іс-шара Жас Отан жастар қанаты облыстық филиалының ұйытқы болуымен ұйымдастырылды. Мерекені тамашалауға қаламыздың ұстаздары мен дәрігерлері қатысты. Санаулы күндерден соң көктемнің шуақты мерекесі 8 наурыз халықаралық әйелдер мейрамы келіп жетпек. Бүгін соған орай жер-жерде мереке қарсаңында әр салада еңбек етіп жүрген нәзік жандылар назарсыз қалмай қошеметке бөленуде. Осы сәтті пайдалана отырып барша аналар мен ақжаулықты әжелерімізді көктемнің шуақты мерекесімен құттықтаймын. Шаңырақтарыңыздан шаттық кетпесін. Мерекелік концерт көркін жергілікті өнер ұжымдары қыздыра түсті. Сонымен бірге шарада кейінгі толқын залға жиналған әйелдер қауымына ыстық лебіздерін де білдіріп жатты. Жібек Арықова Қожаберген Жырау атындағы нөмірі 6 орнынан мектебінде ағылшын тілінен сабақ береді. Жерлесіміз көрсетіліп отырған сый құрметке риза. Өте жақсы концерт болып, жас ұрпақтардың қандай өмірге бейімделіп, осы өмірде адамға жақсылық сыйлай алатындығы, жақсылық мерекелік көңіл күй сыйлай алатындығын байқадық. Жастарға көп мыңда бір рахмет. Концерт соңында мереке иелеріне бәйшешек гүлі тарту етілді. Бақыт Садуқасов, Жұлдыз Бегермұқанов, муниципалдық телеарна.